алейкум, эфирде жаңалықлар информациялық бағдарламасы қарақалпақ классик адебиатының ең ірі тұлғаларының бірі өз дәуірінің білімлі ұллы, ұлшылы, ұлы ойшылы әжнияз қосыбайұлы шайырдың терең мазмұнды жүрекке қонымлы ақыл насият һәм тәрбиелі характерге ие дөретпелері бүгінгі әулет ұшын өлмес ғазене сипатында қызмет етіп келмекте ұлы сөз зергерінің туылғанына жылығы жүз жылдығы мүнасіпбетіменен оларда әжінәс қосыбайұлының әдеби дүретпелері қарақалпақ жазба әдебияты ға ә, міллий әдеби тілінің тарихында айрықша орын елейді. ұлы сөз өз заманындағы түркі тілес әдебиатларға жазба кітаби дәстүрлерді қарақалпақ әдебиатында кеңінен қолланған шайыр navoiy mamlakatlik kәnchilik ham технологиялары universiteti yanindagi nokis kәnшhіlik institutinda әдеби кеше дауамында шайыр дүретушілігіне ұсындай жоғары тәрифлер берілді кеше дауамында шайырдың өлмес әдеби мираслары Инсан жүрек төріне кіріп барушы тәсірсең шығармалары һәм оның жас әулaт тәрбиясындағы орны хақында пікірлер білдірілді студент жасылар тарапынен шайырдың дидактикалық лиро эпикалық мазмұндағы қосықларынан үзінділер айтылып кешегі өзгеше зауық бағышлады ұлы ойшыл әжинәз қосыбайұлы әдебиятымыздың мақтанышы сипатында хұрметпенен еске алынады Орыларда шөркеместіріліп батырған іләжлар шайырдың үлгілі дүретушілік жолы бай менен суғарылған әдеби бейнетлерін жастар арасында үгіт насихаттауда ахметлі